Мемлекет басшысы Астана қаласының және Қарағанды облысының әкімін қабылдады. Бас қаланың әкімі Жеңіс Қасымбек президентке Елорданың әлеуметтік экономикасы және инфрақұрылымы қалай дамып жатқан туралы есеп берді. Қасым Жомарт Тоқаев қала әкіміне жылу беру маусымының барысын бақылауда ұстауға, Елорданы одан әрі өркендетуге қатысты бірқатар тапсырма берді. Қарағанды облысының әкімі Ермағанбет Бөлекбаев аймақтың 11 айындағы әлеуметтік экономикалық көрсеткіші қалай өзгергенін баяндады. Облыс әкімінің мәліметінше өнеркәсіптің барлық саласында оң өзгеріс бар. Президент облысты одан әрі дамыту және халықтың әл-ауқатын арттыру жұмыстарын жалғастыру керектігін айтты.